Атыраудағы Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары қызылордалық Жасұлан Қорғанбекке қаржылай көмектесу мақсатында флешмоб ұйымдастырды. Денесінің 90% балық қабыршағы секілді тері басқан бүлдіршінге ихтиоз диагнозы қойылған. Мұндай кеселді отандық дәрігерлер емдеуге қауқарсыз болғандықтан Жасұланның отбасы дертке шипаны тек шетелдерден іздеуге мәжбүр. Ал шетелдік медицина қыруар қаржы талап ететіні белгілі. Осыған байланысты атыраулық оқушылар арнайы қайырымдылық шарасын ұйымдастыруда. Ізгі ниетті ұстанып еткен балалар тек өз қатарластарын ғана емес, бүкіл облыс халқын Жасұланға қол ұшын созуға шақыруда. Жалпы осы Жасұланның бір ғана процедурасына 8 миллион теңге қажет екен. Сол үшін біздер кішкене болсақ та өзіміздің көмегімізді білдіру үшін осылай жинала отырып концерттік бағдарлама ұйымдастырдық. Осылайша біздер аздаған болса да көмектесе аламыз деп ойлаймыз. Ақша жинау арқылы.